Кедендегі кедергілер жойылып, жемісін жақын арада көреміз. Қасым Жомарт Тоқаев Орталық Азия Қытай саммитінде осылай деді. Онлайн жиында тағы қандай мәселелер көтерілді? Карантин талаптары жеңілдет. Салтанатты шаралар мен түрлі жиындар өткізуге ешбір кедергі жоқ. Жасыл және көп мәртебесі бар келушілерді кіргізетін барлық аймақта жұмыс уақыты бойынша шектеулер алып тасталды. Облыс орталығына жақын, бірақ өркениеттен алыс. Қостанай облысы Айсар ауылының халқы газға суға жармай отыр. Бүгінгінің жосы, өзім жетсек демін қазір. Шелекпен тасып жүрміз, жағдай жоқ. Қалар кезіндегі ауыл проблемасы жайлы сәлден соң. Армыстар ардақтағайын ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат термен бірген мен Альбина Әшім және сурдаудармашы Шырын Жанға бұл. Ал енді рет-ретімен кедендік шекарадағы шикіліктер жақын арада шұғыл шешіледі. Заңсыз айлы әрекет арқылы бизнеске кедергі келтірген кәсіпкерлермен күрес жүріп жатыр. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Орталық Азия Қытай атты мемлекет басшыларының саммитінде айтты. Жалпы алдағы 8 жылда осы елдер арасындағы тауар айналымы 70 миллиард долларға ұлғаяды. Бүгін тараптар бірқатар мәселені көтеріп, шешу жолдарын талқылады. Орталық Азия, Қазақ, Қырғыз, Өзбек, Түрікмен, Тәжіктің ортақ мекені. Сондықтан бұл аумақтың қауіпсіздігі де проблемаларда ортақ. Ал Қытай шығыстағы көрші. Саммиттің маңыздылығы да осында. Мемлекеттер басшылары көп дүниені ортаға салды. Әуелгі мәселе тұрақтылық. Первые дни января Казахстан столкнулся с беспрецедентной по своей дерзости и жестокости. Қаңтардың алғашқы күндерінде Қазақстан терроршылар мен содырлардың зұлымдығы және озбырлығымен бетпе-бет келді. Қытай және бауырлас Орталық Азия елдерінің қолдауын ризашылықпен қабылдадық. Мемлекет ретінде, ұлт ретінде біз қайғылы оқиғалардан сабақ алдық. Ұлттық қауіпсіздік пен экономикалық саясат осы екі жүйе қаралғандардан кейін қайта реформаланып жатыр. Президент осылайша жаңа Қазақстанды құру басталып кеткенін мәлімдеді. Ал сенімге негізделген серіктес елдер ертеден бір-біріне демеу, бұл жолда қолдау мен көмекке әзір екендерін жеткізді. Келешекке де бірлесіп жоспар түзеді. Өйткені мемлекеттердің географиялық тұрғыда мүддесі бір. Қазақстанның Орталық Азия елдерімен тауар айналымы бір жылда 40%-ға өскен. Ал тек Қытаймен арадағы сауда-саттық жаңа рекордтық деңгейге жетті. 11 айдың қорытындысы бойынша көрсеткіш 17 миллиард доллар. Қытай инвестициясының 40 миллиард долларының жартысы Қазақстанға тиесілі. Это тоже очень показательная цифра. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Сондықтан еліміз аймақтағы Қытайдың ірі сауда және инвестициялық серіктесіне айналуы заңдылық. Осы мүмкіндікті пайдаланып, шетелдік инвесторларды, оның ішінде қытайлық серіктестерімізді мұнан арыда жан-жақты қолдауға ниеттіміз. Демек, инвесторлар үшін қолайлы жағдай артпаса кемімейді. Үкімет қазір жаңа инвестициялық саясат әзірлеп жатыр. Орталық Азия алып нарық. Қытай мен арадағы сауда көлемі 30 жылда 100 есе өсті. Бірақ бұл шек емес, өйткені әлеуеті зор. Сауда экономикалық әріптестікті өркендету керек. Тараптар осыған уағдаласты. Кедендік шекарада да кемшіліктер аз емес, шұғыл әрекет етпесе болмайды. Ведем борьбу с недобросовестными предпринимателями. Заңсыз схемалар құрып, бизнеске кедергі келтіретін жосықсыз кәсіпкерлермен күресті күшейтеміз. Жуғарада нәтиже беретініне сенімдімін. Қазақстанға кіретін импорт пен үшінші елдерге кететін тасымалға ешқандай зиян тимейтініне сендірем. Үкіметпен құқық қорғау органдарына тиісті тапсырмалар бердім. Шекаралық аймақтарда көтерме тарату және агрологистикалық орталықтары бар инфрақұрылым құруды жалғастыра береміз. Осының бәрі біздің өңірішілік сауданың өсуіне ықпал етеді. Сезенбек Қытай мен Орталық Азия арасындағы тауар айналымын 70 миллиард долларға ұлғайтуға ниетті. Бұл меже алдағы 8 жылға жоспарланған. Біз Орталық Азияның сапалы тауарлар мен ауыл шаруашылығы өнімдері үшін Қытайдың ішкі нарығына кеңінен жол ашуға дайынбыз. Орталық Азия мен Қытай арасында сауда форумын өткізсе жақсы болар еді. Электронды коммерция саласында әріптестік орнату бойынша диалог тетігін құрып, қажет болған жағдайда индустриялық инновациялық әріптестік форумын өткізуді ұсынамыз. Қытайға экспорт артады, тауар түрлерін 135-ке жеткізуге әзір. Әсіресе органикалық ауыл шаруашылығы өнімдерімен азық-түлік тасымалы молайып, құнын 1 миллиард доллардан асыруға болады. Ол үшін президент аймақтар арасындағы министрліктер консультациясы тетігін іске қосуды ұсынды. Сондай-ақ Қазақстан көлік транзиттік маршруттарды әр тараптандыруға мүдделі. Через запуск новых сухопутных коридоров. Жаңа құрылықтық дәліздерді іске қосу маңызды. Қазақстан бұған 2025 жылға дейін 20 миллиард доллар бөлуді көздейді. Жалпы дүниежүзілік банктің бағалауы бойынша Орталық Азияның көлік коммуникациясын дамыту арқылы 5 мемлекеттің жалпы ішкі өнімін 15%-ға өсіруге болады.
Бұл орасан резерв. Қытай басшысы саудадан бөлек аталған аймақтарда халықтар достығы форумын өткізуді ұсынды. Білім, мәдениет пен туризмді түлету үшін байланыс жанданады. Қасым-Жомарт Тоқаев бұл бастамаларға қолдау білдірді. Мы благодарны. Сіздің мамандарды оқыту курстарын ұйымдастыру және соған қажетті қаражат бөлу туралы ұсынысыңызға ризамын. Бүгінгі саммиттің негізгі міндеттерінің бірі Орталық Азияның әлеуетін аша түсудің жаңа тетіктерін табу. Өңірішілік әріптестік кейінгі жылдары жаңа деңгейге шықты. Саммит қорытындысы бойынша дипломатиялық қатынастардың 30 жылдығына орай бірлескен мәлімдеме қабылданды. Асима Нұрбайқызы, Асылбек Құспанов, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Президент жарлығымен Берік Имашев орталық сайлау комиссиясының төрағасы қызметінен босатылды. Оның орнына Нұрлан Әбдіров тағайындалды. Жаңа лауазымға келген Нұрлан Әбдіровтің сенат депутаты ретіндегі өкілеттігі тоқтатылды. Сондай-ақ Қазақстан Даму банкінің басшысы Абай Сарқұловтың өкілеттігі мерзімінен бұрын аяқталды. Сандуғаш Кенжебаева Қазақстанның Даму банкі басшысының міндетін уақытша атқарады. Ол бұған дейін банк басқармасы төрағасының орынбасары болған. Жалғастырамыз. Сұйытылған газды электронды саудалаңында сату 2023 жылдың 1-ші қаңтарына дейін тоқтатылды. Оған дейін бағаның негізсіз өсуін тежеу жолдары белгіленіп, ашықтық талаптары жетілдірілуі тиіс. Үкіметте президент тапсырмаларының орындалу барысы баяндалды. Көгілдір отынмен бірге утилизациялық ғалым мәселесі көтерілді. Компанияның 100% акциясы мемлекетке өтті. Енді төлем азаюы керек. Сондай-ақ өңірлердегі полиция департаменттеріне 427 патрульдік автомобиль мен 70 автобус жеткізілді. Өртелген қызметтік көліктер жаңарды. Сондай-ақ зардап шеккен азаматтар мен заңды тұлғаларға банк алдындағы қарызын өтеу мерзімі кейінге шегерілді. Қаза тапқандардың несиесі кешірілді. Коммуналдық тарифті өсіруге 180 күнге мораторий енгізілді. Ал Қазақстан халқына қорына 20 миллиард теңгеден аса қаржы аударылды. Алматыда бүлік кезінде ұсталған 11 адам босатылды. Қаңтар оқиғасына қатысты құрылған аманат комиссиясы өкілдерінің хабарлауынша, изолятордан шыққандардың барлығы қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Қоғамдық комиссия қамаудағы азаматтардың құқығы бұзылмауын бақылап отыр. Адвокат Абзал Құспанның сөзінше, босатылғандардың сот басталғанша изоляторда жатуы негізсіз. Оларға қылмыстық кодекстің 272-ші бабы, яғни жаппай тәртіпсіздікке қатысы бар деген айып тағылған. Құқық қорғаушылар бір ғана LA-155-18 мекемесінде тәртіпсіздікке қатысы бар деген 200-ден аса адам қамауда отырғанын айтады. Қылмыстық қозғалып тергеу жүріп жатыр бұларға қатысты. Ол бойынша түпкілікті шешім әлі қабылданған жоқ. Біз бірінші кезекте үйге шығарып жатырмыз. Яғни бас шарасын өзгертіп жатырмыз. Қамаудан ешқайда кетпеу туралы қолхатпен шығартып жатырмыз. Әрі қарай заңды шешім қабылданады. Еліміздің батысындағы 4 өңірді дамыту үшін 15 триллион теңгеден астам қаржы бөлінбек. Бүгін үкіметте Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Атырау, Маңғыстау облыстарын дамытудың 2025 жылға дейінгі кешенді жоспары бекітілді. Оған сай атқарылатын жұмыс көп. Мәселен, Ақтөбе облысына 1,7 триллион теңге бөлінбек. Жол, зауыт салу секілді 92 жоба іске асырылады. Осы арқылы өнеркәсіп көлемі 2,8 триллион теңгеге ұлғайып, қосымша 39 мыңдай жұмыс орны ашылмақ. Ал Батыс Қазақстан Қазақстанға 2 триллион 600 миллиард теңге бөлінеді. 116 жоба іске асады. Соның бірі 2000 шақырымнан астам электр желісін жаңғырту. Бұл олардың тозуын 80-50%-ға дейін төмендетеді. 38 мыңнан астам жаңа жұмыс орны құрылады. Атырау облысында 8 триллион 900 миллиард теңгеге 182 жоба іске асыру көзделген. Мұнда да электр желілері жаңартылып, жиі болатын апаттар жойылмақ. Жоспардағы болжамға сай 40 мыңнан астам жұмыс орны ашылады. Ал Маңғыстау облысында жалпы сомасы 2 триллион теңгеге 226 іс-шара іске асады. Су тұщытатын 9 зауыт пен қондырғылар салынуы тиіс. Мұнда 55 мыңнан астам жұмыс орны құрылмақ. Құжаттарда негізінен бюджеттен тыс қаражатты тартуға басымдық беріліп отыр. Және бұл өте құптарлық жайт екенін атап өткім келеді. Ең бастысы өңір халқы оң өзгерістерді барынша сезінулері тиіс. Болашаққа сеніммен қарап, жұмыс істеп, табыс тауып, өздерінің бизнестерін дамытып, жақсы емделіп, сапалы білім алуы тиіс. Өзгеде жаңалықтар. Бүгін Қазақстанның бірнеше өңірі жарықсыз қалды. Алматы, Шымкент, Талдықорған қалалармен қатар Жамбыл, Қызылорда және Түркістан облыстарында да электр қуаты өшкен. Қазақстанның энергетика министрлігінің хабарлауынша, мұндай жағдай көршілес Қырғызстан мен Өзбекстанда да тіркелген.
Көршілес Өзбекстан мен Қырғызстанда 3 сағаттан аса жарық болмаған. Салдарынан Бішкек көшелерінде бағдаршамдар істемей, жол қозғалысын полиция қызметкерлері реттеген. Қазір осы мәселе бойынша арнайы комиссия құрылып, тексеру жұмыстары басталды. Бүтін энергосистема, Орта Азияның энергосистемасында нештатный ситуация болды. Бүгін бардық өзіңіздің энергетический режимді тұрақтылауға алып келгенге жұмыстарымыздың бары жұмсалып жатады. Азыркы моментте 50%-тан ашык биздин жарандарыбызды Кыргызстан боюнча электроэнергия берилди. Ал Алматыда 92 000 тутунушу 2 сагаттай жарыксыз калды. Сонун салдарынан көлүк кептелиси болуп, электр кубаты менен катнайтын коомдук көлүктөрдүн жумушу убакытча токтоду. Мындай жагдай бизде бурун соң болмаган. Бурун калы боюнча өшкөн жагдайдар 15-20 минут гана туратынбыз. Одан кийин жүрүп беребиз. Азыр Казакстан боюнча жок деп айтат. Азыр башка мамлекеттерде жок дейт. Бір сақты өп тұрғамызы әл белгісіз қай уақытта жүретіміз не алатымыз. Электр энергиясы қалған өңірдің қатарында Алматы облысы да бар. Аймақтың 70-80% жарықсыз қалды. Алайда тіршілікке қажетті маңызды нысандар электр қуатынан ажырамаған. Өңір бойынша ол 110 мегаватт. Біздің общий потребление, оның 70-90% арасында тұтынушыларымыз электр энергиясыз отырды. Енді қазіргі уақытта режим бәрі толығымен орнатылды және бүкіл тұтынушылар қазір светпен отыр десек болады. Электр энергиясымен толық жабдықталды. Магистральды электр желісіндегі ақаудың салдарынан Шымкент қаласының жұртшылығы да 3 сағат жарықсыз отырды. Орталық жылу жүйесі амалсыз жұмысын тоқтатты. Мегаполистегі стратегиялық нысандар бірнеше сағат бойы қуат өндіретін қозғалтқыштардың көмегімен қызметін жалғастырған. Кего компаниясының түсіндіруінше Өзбекстанның энергия жүйесінде ақау шыққан. Өзбекстанның Сырдария газ электр станциясында болған авариялық жағдайдан кейін бірден 4 блогы жұмыстан шықты. Осыған байланысты Қазақстанның энергия жүйесіне 1000 мегаваттық авариялық жүктеме болды. Энергетика министрлігінің хабарлауынша, қазір жарықсыз қалған аймақтағы энергия торабы толық қалпына келтірілді. Яғни электр желілік компаниялары шектеусіз жұмыс істеп тұр. Қуан Нұрақын, Ғани Қалмаханов, Қуаныш Қанатұлы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал майнерлер ақпанға дейін электр энергиясынан ажыратылды. Елдің бір тұтас энергетикалық жүйесіндегі шамадан тыс жүктемеге байланысты осындай шешім қабылданды. Яғни жарықтың теңгерімі сақталмаған. Төрт күн бұрын Кегок компаниясы қуатты сөндіру туралы 196 объектіге ескерту жолдаған. Онда жағдай күрделі болғандықтан қаңтардың 24 мен 31 аралығында цифрлық майнингпен айналысатын компанияларға жоспарлы энергия беру тоқтатылады делінген. Бірақ Қазақстандағы блокчейн мен дат орталықтары қауымдастығы мұнымен келіспейді. Мәселе майнерлерден емес, тозығы жеткен инфрақұрылымнан туындап отыр, дейді Алан Дорджиев. Оның сөзінше станциялар 70%-ға тозған. Кейбірінің салынғанына жарты ғасырға жуық уақыт өткен. Жалғастырамыз. Елімізде карантин талаптары жеңілдетілді. Бүгін үкіметте денсаулық сақтау министрі той мен еске алу спорттық шаралар шектеусіз өткізіле беретінін жеткізді. Әрі ашық қосымшасында мәртебесі көк азаматтарға да біраз жеңілдік жасалып отыр. Ал карантинде отыру мерзімі 14-тен 10 күнге қысқартылды. Толығырақ тілшіміз айтсын. Пандемиядан жатқаяқтаған экономика енді қалпына келе бастады. Сол үшін президент үкіметке бизнестің дамуына кедергі келтірмеу керектігін айтқан еді. Карантин талаптарын қайта қараған ведомствоаралық комиссия мынадай жеңілдіктер жасап отыр. Барлық объектілерде жұмыс уақыты бойынша шектеулер алынды. Әрі той мен еске алу, спорт шаралары, көрмелер, форумдар шектеусіз өткізіледі. Тек келушілердің мәртебесі жасыл болуы тиіс. Ал мәртебесі көк азаматтарға, қонақ үйлерге, әуежайларға, теміржол, автовокзалдарға, халыққа қызмет көрсету орталықтарына, банктерге, қоғамдық тамақтану орындарына, жабық базарларға, білім беру ұйымдарына, спа орталықтарға, сән салондарына шектеусіз кіруге рұқсат етіледі. Пандемияның бүкіл кезеңінде бизнестің барлық салаларында карантиндік шаралардың мұндай кең ауқымды жеңілдіктері болған жоқ. Бұл өз кезегінде белгіленген қауіпсіз жұмыс алгоритмдерін орындау жолында бизнестің ерекше жауапкершілікпен адалдығына сенім артады. Ал егер денсаулық сақтау жүйесі жүктемесі арту қаупі туғанда және коронавирус инфекцияның өлім-жітімі артса, қосымша шектеу шаралары енгізіледі. Яғни карантиннің жеңілдеуін кәсіпкерлерді қолдау деп түсіну қажет. Өйткен эпидахуал жақсара қойған жоқ. Өткен аймен салыстырғанда індеттің таралуы 11 есе өсті. Кеше 10 мыңға жуық адам коронавирус жұқтырған. 400-ден астам науқастың жағдайы ауыр. 70 адам өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Сол үшін бизнес пен бұқара санитарлық талаптарды қатаң сақтауы тиіс. Ведомствоаралық комиссия
Атамекен палатасымен бірге мемлекет басшысының бизнеске арналған карантиндік шектеулерді қайта қарау жөніндегі тапсырмасын ескере отырып, тиісті шараларды әзірлеу қажет. Бизнестің жұмысына бөгет жасамай, туындаған проблемаларды бірлесіп шешуіміз керек. Қазір 9 миллион 700 мың адам вакцина алды. Бұл екпе алуға жататын халықтың 80%. Ал 1 миллион адам ревакцина жасады. Бірақ Маңғыстау мен Қостанай облыстарында екпе егу жұмыстары баяу жүріп жатыр. Премьер ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін вакциналау қарқынын күшейту қажет деді. Сондай-ақ, мектептерде санитарлық талаптардың сақталуын бақылау күшейеді. Өйткені тұмау мен коронавирус балалар арасында да өршіп тұр. Әсіресе үш ірі қаладағы ахуал күрделі. Сондықтан денсаулық сақтау министрі карантин ережесін сақтамаған мектеп оқушыларының оқуын онлайн форматқа ауыстыру керек деп отыр. Досжан Маратұлы, Совет Ханжағиев, ұлттық арна. Алматыда эпидахуал нашарлап барады. Соңғы тәулікте 1501 адамнан вирус табылған. Стационарларда 1417 науқас емделіп жатыр. Оның 145-і бала. Бас санитар дәрігердің сөзінше, дельта штаммымен қатар омикронды жұқтыру деректері көбейген. Айдың соңына қарай індет жұқтырғандар тәулігіне 3000 адамға жетуі мүмкін деген қауіп бар. Дәрігерлер тұрғындар арасында вакцинация мен ревакцинация қарқынын күшейту қажет деп отыр. Осы соңғы бір-екі аптада осы коронавирустың саны көбейіп жатыр. Реанимация және қарқынды бөлімдерде бізде деген бүгінгі таңда 300 төсек орын бар. Соның 90 төсек орында бізде науқастар жатыр. Сол жатқан науқастардың арасында 37 науқас өте жағдайы нашар науқастар деп айтуға болады. Өкпе жасанды желдету аппаратында бізде бүгінгі таңда 16 науқас жатыр. Оңтүстік Кореяда коронавирус жұқтырудан антирекорд тіркелді. Бір тәулікте COVID жұқтырғандар саны 8000-нан асқан. Омикрон штамы жылдам тарап жатыр. Қатаң шектеу шаралары желтоқсаннан бері жеңілдетілген жоқ. Адамдар әлеуметтік арақашықтық ережелерін сақтауға міндетті. Бұл шара ауруханаларға түскен салмақты жеңілдетуге бағытталған. Жапонияда да эпидахуал күрделі. Ел үкіметі вируспен күресті күшейту туралы шешім қабылдады. Бұған дейін 16 префектурада карантин күшейтілсе, енді оған 18 қосылды. Елде соңғы тәулікте 60 мыңдай адамнан COVID анықталған. Омикронның жылдам тарауы жағдайды ушықтыра түсті. Шектеу шаралары ақпанның 20-сына дейін күшінде болады. Ал британиялықтар премьер-министр Борис Джонсонның отставкаға кетуін талап етіп жатыр. Олар үкімет мүшелерінің карантиндік шараларға бағынбауынан наразы. Үкімет басшысы Даунинг-стриттегі резиденциясында локдаун ережелерін бірнеше мәрте бұзған. Полиция бұл істі тергеп жатыр. Нәтижесі жақында жария етілмек. Журналистік зерттеулерге сай 2020 жылдан бері пандемия кезінде бірнеше рет салтанатты кештер өткізілген. Мысалы, сол жылғы маусым айында үкімет өкілдері резиденцияда Борис Джонсонның туған күнін тойлауға жиналған. Британия үкіметінің басшысы сондай-ақ былтыр мамырда адам көп жиналған кешке қатысқан үшін халықтан кешірім сұраған еді. Ал Бельгия тұрғындарына келесі аптадан бастап вакцинаның 4-ші дозасы салынады. Елдің денсаулық сақтау министрлігі осындай шешім қабылдады. Екпенің 4-ші дозасы орган трансплантация жасататын науқастарға, ВИЧ пен иммун тапшылық ауруына шалдыққандарда, бүйрек жеткіліксіздігі сынды созылмалы аурулармен ауратындарға егіледі. Корольдікте қазір омикрон штамы өршіп тұр. Бір тәулікте індет 47 мыңдай адамнан анықталған. Бұл өткен аптамен салыстырғанда 77%-ға көп дейді дәрігерлер. Жақыннан тағы бір жаңалық. Түркияның Ыстамбұл қаласындағы әуежайда барлық ұшақтардың рейсі уақытша тоқтатылды. Бұған шаһарға қалың қар жаууы себеп. 4600-дей жолаушы терминалда қалып қойған. Әуе айлағына апаратын барлық жолдар жабылды. Turkish Airlines компаниясы ұшақ рейстерін жолаушылардың қауіпсіздігі үшін тоқтатқанын мәлімдеді. Ауа райының қолайсыздығына байланысты көкке көтерілмей ұшу-қону жолақтарында қалған ұшақтардан жолаушылар эвакуацияланған. Сонымен бірге Стамбулда мемлекеттік мекемелер мен сауда орталықтарында жұмыс уақыты қысқартылды. Кейбір деректерге сай биіктігі 10-15 сантиметрдей қар жауған. Ел жаңалықтарына ораламыз. Алматыда шағын орта бизнес иелеріне 2 ай ішінде өтемақы толық төленеді. Бұл туралы кәсіпкерлік және инвестициялар басқармасы хабарлады. Мүлікке келген залалды өтеудің қолданыстағы тетігі нақтыланып жатыр. Себебі шығын құны төленетін қаржыдан төмен болуы мүмкін. Әрі келтірілген залал кәсіпкердің жылдық айналым табысы бойынша есептелуі ықтимал. Әр заматтың шығыны жеке дара қаралады. Қазірге дейін кәсіпкерлерден 149 өтініш түскен. Өтемақыны уақытылы алу үшін залалды растайтын құжаттардың толық пакетін ұсыну қажет.
Ақша оған қаражат жеткіліксіз болған жағдайда ол бағала органдарына жүгіну мүмкін. Ол жаңағы органдардың тізімін біз қазір Инфоказахстанға 34 компания аккредитация өткен болатын. Осы компанияларға жүгінуге болады. Осы компаниялардан кейін олардың шығым ақысын біз жергілікті бюджеттен оны да біз төлеуге дайынбыз. Ал ұлттық арнаның алтын қорын сақтап қалуға еріктілерде үлес қосты. Қазір құнды мұраны цифрландыру жалғасып жатыр. Өрт кезінде мұрағаттық жазбалар, түпнұсқадағы аудио-бейне қордың біраз бөлігі жанып кеткен еді. Қалған бейне таспаларды сақтап, сандық жүйеге көшіру үшін телеарна ұжымы оларды қауіпсіз аумаққа жеткізе бастады. Бұл шаруаға түрлі сала өкілдері мен жастардан құралған еріктілер тобы да қолғабыс етті. Бұлар 60 жылдан астам тарихы бар телеарнаны. Қарашаңырақтың алтын қорында сақтаулы тұрған көне таспалар мен құнды құжаттар. Ғимарат өртенген соң телеарна қызметкерлері оларды бірнеше күн қатарынан басқа жерге, яғни қауіпсіз аумаққа көшіріп жатыр. Міне бүгін қатарымызға, ұлттық құндылықтарымызға бейжай қарамайтын еріктілер қосылды. Қазақ телевизиясының тарихына қатысты бүкіл құнды дүние бағалы мұра осы. Жылдар бойы көздің қарашығындай сақталды. Мұрағат материалдарына қаншалықты зақым келген әзірге белгісіз. Алтын қор үшін алаңдаған еріктілер арна ғимаратына таңсәріден жиналды. Бұл да бір қарашаңырақ біз үшін, өзім журналистика факультетіне оқығаннан кейін осында бар еліміз, жалпы бірнеше адамның ғана емес, бүкіл еліміздің тарихына қатысты дүниелер сақталғаннан кейін сол нәрселерді сақтау мақсатында көмектесіп өзіміздің қол ұшымызды созайық деп келген азаматтардың бірімін. Қаламыздағы белсенді студенттер, ерікті жастар болып келіп қол ұшын созып жатқан жайымыз бар. Бұндай дүниелерімізді біз сақтауымыз керек, себебі бұл атадан балаға қаратын ұрпақ мирас болып табылады. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Осындай қиын кезеңде қол ұшын созған жастардың белсенділігі көпке үлгі. Мұндай игі істі әріптестерімізде қолдай кетті. Қазақтың әдебиетін, мәдениетін, өнерін, спортын көп жылдардан бері насихаттап, соны алтын қорға сақтап, болашақ ұрпаққа, ғасырдан ғасырға жалғастыратын үлкен шаңырақ. Сондықтан да біз ұлттық арнаны қадірлеуіміз керек, қастерлеуіміз керек. Алматылық кәсіпкерлерде ұлттық арнада еңбек етіп жатқан еріктілерге түскі ас әзірлеп, қолдарынан келгенше демеу болды. Ал қауіпсіз аймаққа көшірілген бейне таспаларды цифрландыру одан әрі жалғасады. Нұрсұлтан Тілектесов, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан. Терроризмге қарсы операция барысында ұрланған қарудың 515-і табылды. 98 адам ұсталып абақтыға қамалған. Бұл туралы Ішкі істер министрлігі хабарлады. Қаңтар оқиғасына байланысты қозғалған қылмыстық істер туралы бас прокуратурада мәлімдеме жасады. Толығырақ тілшіміз Берік Көшербай баяндайды. Берік, жаппай тәртіпсіздік кезінде бүлінген мекеме мен мүлік туралы жаңа мәліметтер айтылды ма? Берік? Кеш жарық, Альбина. Я жаңа ғана брифинг өтіп, осы айдың басында болған оқиғалар кезінде барлығы 71 мемлекеттік мекемеге шабуыл жасалғаны айтылды. Олар Алматы, Талдықорған, Тараз, Шымкент, Қызылорда, Өскемен, Ақтөбе, Атырау және Семей қаласында орналасқан. Ел бойынша барлығы 1395 бизнес нысанына зақым келіп, олар толықтай тоналған. Бұдан бөлек 700-ден астам автокөлік зақымдалып, жойылған. Оның ішінде 116 жеке көлік бар. 7 аңшылық дүкені тоналып, барлығы 1564 дана азаматтық қару ұрланыпты. Бүгінде бұл қарулардың 3-тен 1 бөлігі табылды. Лаңкестік актілер себептерін және ұйымдастырушыларын анықтаумен бас прокуратура айналысып жатыр. Ал қалған қылмыстық істер бойынша тергеуді ішкі істер, ұлттық қауіпсіздік, экономикалық тергеу және сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет органдары жүргізуде. Осы қылмыстардың негізгі үлесін 70% немесе 1356 негізінен тәртіпсіздіктерден туындаған хаос процесінде Алматы қаласының сауда объектілерінен жасалған ұрлық туралы істер құрайды. 127 қылмыстық іс атыс қару мен оқ дәрілерді заңсыз сақтау фактілері бойынша, тағы 30-ы оларды ұрлау фактілері бойынша тергелуде. Сонымен қатар 63 қылмыстық мүлікті қасақана бүлдіру және жою, 12 автокөлікті айдап кету, 24 қарақшылық және тонау, 23 құқық қорғау органдары қызметкерлеріне күш қолдану және олардың өміріне қол соғу фактілері бойынша тіркелді.
Ал бас прокуратураның мәліметі бойынша, бүгінде сотта қаңтардағы оқиғаларға байланысты 9257 әкімшілік іс қаралған. Олардың ішінде 4584 адамға сот ескерту жасаған. Ал жедел тергеу топтардың өндірісінде 2044 қылмыстық іс бар. Осы істер бойынша 844 күдікті ұсталған. Олардың ішінен 802-сі соттың санкциясымен қамауға алынды. 50-іне үй қамағы, ал 21 тұлғаға кепіл. 12-сіне ешқайда кетпеу қолхаты тағайындалды. 13-ші бойынша бұлтарпау шарасы туралы сұрақ қаралуда. Сондай-ақ бас прокуратура қайғылы оқиғаларды тергеу кезінде заңдылықтың сақталуын қамтамасыз ететіндерін хабарлады. Тыйым салынған тергеу әдістері және құқық қорғау органдарының азаматтардың құқығын бұзу бойынша 109 шағым түсіпті. Лауазымын өкілетін асыра пайдаланғандарға қатысты сотқа дейінгі тергеулер басталған. Альбина, мендегі ақпарат осы, сөз тізгіні сізде. Рахмет, Берік. Жалғастырамыз. Алматыда арнай құрылған мониторингтік топ әлеуметтік маңызы бар тауарлардың құнын негізсіз көтерген 61 дүкен анықтады. Қазір қаладағы бірнеше ірі супермаркетте сыр етіне шекті баға бекітіліп, ол 2050 теңгеден аспауы тиіс. Сондай-ақ шаһардағы базарларда да арнайы сөрелер ашылып, ет төмен бағамен саудаланып жатыр. Бұл орташа құнынан 13,5% арзан, дейді мамандар. Алдағы уақытта ірі және ұсақ мал етін шекті бағамен саудалайтын 10 әлеуметтік дүкен ашылады. Төрт етін 2050 теңгеден сату үшін кәсіпкерлерге біздің әлеуметтік орында орналасқан біраз жағдайлар істелінеді. Ол біріншіден осы орналасқан базарлардан орын тегін беріледі, ешқандай төлеусіз. Және де кредиттер, займдар беріледі, ол да ешқандай пайызсыз. Өздері белгілеген уақытқа 2 ай немесе 3 ай ол өздерінің ойластырған, алға қойған объемдарына, көлемдеріне жеткеннен кейін ол ешқандай пайызсыз қайтып бізге қайтарылады. Сенаторлар мүгедектігі бар адамдарды қолдауға арналған жаңа заң жобасын әзірледі. Бүгін парламент қабырғасында құжат көпшілікке таныстырылды. Депутаттар мүмкіндігі шектеулі баланы шипажайға жіберген кезде онымен бірге еріп баратын адамға да жолдама құнының 70% өтеп беруді ұсынып отыр. Қазір ем-дом тек баланың өзіне ғана төленеді. Сонымен қатар заң қабылданса, үшінші топтағы мүгедек жандарға нотариустық қызметтерді тегін алуға жағдай жасалады. Ал есту немесе көру қабілетінен айырылған адамдарға сот барысында тиісті аудармашылар міндетті түрде болуы тиіс. Таксопарктерде әрбір 10-шы көлік инва-такси болу керек. Жиында мүмкіндігі шектеулі азаматтарды жұмысқа орналастыру, оларды тұрғын үйлермен сапалы біліммен қамтамасыз ету мәселелері де талқыланды. Сонымен қатар денсаулық сақтау, арнаулы әлеуметтік қызметтер, білім беру салаларының жұмысын және мүгедектігі бар адамдардың өмір сүру сапасын жақсартуға бағытталған бірқатар нормаларда осы заң жобасына кіргізілді. Қостанай облысында аймақтарды дамыту бағдарламасының арқасында елді мекендердің 75% сапалы ауыз су тұтынып отыр. Алайда олардың басым бөлігінде су бір орталықтан беріледі, немесе көлікпен тасымалданады. Тұрғындары су әкелетін көлікті күтумен күн өткізіп жүрген ауылдардың бірінде тілшіміз Дәуренбек Әбдібек болып қайтты. Бұл елді мекеннің кеңес заманындағы Глазунов атауының Айсарға ауысқанына 4 жыл ғана болды. Тарихи атауының қайтарылуы әрине тәуелсіздіктің жемісі, алайда атауы өзгергенмен инфрақұрылымында еш өзгеріс болмай тұр. Облыс орталығына небәрі 35 шақырым қашықтағы күре жолдың бойындағы елді мекеннің тұрғындары әлі күнге дейін үйлерін қатты отынмен жылытады, ауыз суды тасып ішеді. Мен екімекті салдырып сол тұрмаңда балалар жұмысты, мен осы менен су тасимын. Жасы ұлғайғанына қарамастан Әбдірақ Сақал күнде шанасын сүйреп құдықтан су тасиды. Оның өзі малға беріп, кір қоңын жууға ғана жарамды. Ауыз суды бұл ауылға аптасына бір рет көлікпен әкеледі. Бұяқта мен көшіп келгені 5 жыл болды. Сол келгеннен бері бізден бұрын бұлар су келеді деген екен, су келмей, содан бері су келмейді. Су ащы қудай, малды өзі ішпейді. Енді семіз өз, күлгін күніміз осы, осы су керек бәрімізге де. Жылда үнде осы шелекпен тасып жүрміз, жағдай жоқ. Өзім жетсек демі қазір. Біз адам сияқты, ғазымыз келді, үйге су келіп тұршы, бізді адам сияқты өмір сүргіміз келеді.
Тұрғындардың айтуынша, көлікпен жеткізілетін судың әр флягі 125 теңге. Үйдегі бар ыдысқа толтырып алғанмен, кейде ол бір аптаға жетпей таусылып қалады. Ондайда дүкеннен сатып алуға тура келеді. Көлікпен тасымалданатын судың өзінің тазалығына күмәндіміз, дейді тұрғындар. Тұрғандамыз бар, сосын судың несі, мына елі құмындамыз бар көкөлде. Ал ауыл әкімі болса, ауыз су мәселесі алдағы 2 жылда толық шешілет деп отыр. Яғни әр үйге кіргізілетін орталық жел тартылады. Жоба бекіген, қаржы бөлінген. 1 миллиард теңге ақша бөлінді. Биылғы жылы осы ақпан айының басында әлгі конкурс өткіземіз. 460 миллионға. Ол 2 жылдық жоба. Биыл басталады. Келесі жылы Алла қаласа аяқталады. Жалпы биыл Қостанай облысында ауылдарды ауыз сумен қамтуға байланысты 29 жоба бекітілген. Соның ішінде 15 елді мекен орталық желге қосылады. Ал ауыз су мәселесі алдағы 2 жылда шешіледі деп отырған Айсар ауылына табиғи газ тарту әзір мүлде жоспарда жоқ. Қарамы алдымен суды келтіріп алар, газды қоятын. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай. Қарағанды облысында газдандыру жобасының екінші кезеңі аяқталды. Енді жыл соңына дейін шамамен 4000 үйге көгілдір отын жеткізу жоспарланған. Бірақ баспана құжаттарының дұрыс болмауы жұмысты баяулатып отыр. Өңірдегі тілшіміз Руслан Нұрланұлы баяндасын. Талап ауылында ең бірінші болып газға қосылған Сыздық Борхановтың отбасы. 4 бөлмелі үйін жылтуға бір айда 300 текше метр көгілдір отын жұмсап 14 мың теңге төлейді. Көміріміз 21 мың теңге тоннасы. Енді оның ішіне отыны кіреді. Сонда көмір қымбатта болып тұр газдан. Бірақ газ жақсы болып тұр қазір. Бұрынғыдай алаңдамайды. Қазір рахат. Өзі ешқайда бір жаққа барамын десең уайымдамайсың, кете бересің. Мына газ жанып тұра береді, бір қалыпты температура ұстап тұрады осылай үйдің іші. Үй жылы. Ал Төлеубай Асанғазин әлі от жағады. Үйінің құжаттары дайын болмаған соң әзірге газ тарту мүмкін емес. Аула сыртына келіп тұрған құбырды келесі қысқа дейін ішке кіргізіп алсам, дейді ақсақал. Менің құжаттарым тура газды дайыр тұрған жоқ. Істейтін бір шамалы жұмыстары бар. Соларды істеу керек, сосын үйге газды қосам деген ниетім бар. Үйдің айналасындағы жерді жекешелендіру керек екен. Соны жекешелендіріп үлгермей қалдым. Талап ауылында 145 үй болса, бүгінде соның тек 11-іне газ берілген. Тұрғындардың қолында баспана құжаты болмаған соң техникалық шарт қағазын беру мүмкін болмай тұр. Жергілікті әкімнің айтуынша, қазір 78 үйдің құжаты дайын, қалғаны рәсімделіп жатыр. Жердің құжаттары, сосын үйлерінің сызбаларын қайта сыздыру жұмыстары қазіргі таңда акиматтың мамандармен, халықпен тығыз қатынас жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Бұл жерде біздің міндетіміз құқықтық нұсқамалар беріп, сол кісілермен бірге керек кезде архивтік анықтамалар бар, соларды қаладан бар бірге алуға көмектесеміз. Қазір облыстық газдандыру жобасының екінші кезеңі аяқталды. Жыл соңына дейін 4000 үйге құбыр тарту жоспарда. Бұдан тыс ірі кәсіпорындар да табиғи газға көшпек. Бүгінде облыстағы ортақ тариф әр текше метріне 40 теңге 94 тиын болып бекітілген. Келешекте абоненттер саны көбейсе, бұдан да арзандауы мүмкін. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Ал ақпараттың айтары осы. Экранда көрсетілген нөмір бойынша хабарласа аласыздар. Аман сау болыңыздар.